Бүгін облыстық ардагерлер кеңесінің мүшелері бас қосты. Онда қазақтың салт-дәстүр, әдет-ғұрпын жаңғырту біздің мақсат тақырыбында әңгіме өрбіді. 1 қазан қарттар күніне арналған іс-шараға фольклортанушы ғалым Берік Жүсіп қатысып, қазақ нақышта ән шырқады. Қарттар күніне арналған бұл жиынға фольклортанушы ғалым Берік Жүсіп қатысып, өз шығармашылығы мен тәжірибесінен мардымды пікір айтты. Ұрпақтың ұлтжанды болуы үшін ұлттық сана жоғары болуы керек деді. Мәжілістің мағынасы қазақта қоңыр әңгіме деген бар. Қазақтың басынан өткен небір қасірет, қайғылы күндер, қуаныш пен шадыман. Біз қайдан шықтық? Қайда бара жатырмыз? Кімбіз? Болашағымыз қандай? Елде не болып жатыр? Айтылады. Соның ішінде әңгіменің өзегі көненің көзінен қалған баяғы ескі тәмсіл. Мен жалпы әдебиеттанудың келелі мәселесінен бастап, салт-дәстүр, этнография, фольклор түгел адақтаған қазақтың бірімін. Көне мифтер, аңыз әңгімелер, епостық жырларды жастар арасына кеңінен насихаттау ардагерлердің басты қағидасы. Осылай деген облыстық ардагерлер кеңесі мүшелері ұмытылып бара жатқан дәстүрді дәріптеу мен әдет-ғұрыпты жаңғырту ортақ мүдде десті. Бұл шара негізгі мақсаты мына ардагерлердің арасында мына ұмытылып кетіп бара жатқан мына батырлар жыры, болмаса мына қазақтың бұрыннан келе жатқан жаңа әдебиетін мінекей осы жағын насихаттап отырмын. Мына жастардың арасында осы қазақтың бұрыннан келе жатқан төл өнері ден қою жөнінде осы насихат жөнінде жұмыстар жүргіземіз. Іс-шара барысы Берік Жүсіптің шырқаған халық әнімен жалғасын тапты. Ардақ Сапибулла, ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.